Жорада сынада таусылмаған мәселе. Қызылжар өңірінің біраз елді мекені Есіл өзеніне жақын орналасқанымен. Таза ауыз су тапшылығын күні бүгінгі дейін сезінуде. Осы тақырып облыстық мәслихаттың тұрақты комиссиясының отырысында кезектірет қаузалды. Өңір тұрғындарын таза ауыз сумен қамту мәселесі күн тәртібінен түспегелі жатқан сұрақтардың бірі. Бүгінде солтүстік қазақстандықтардың біразы тіршілік көзінің жоқтығынан мал және құс шаруашылығын дамытуға құлықсыз. 65700 адам құдықтың суын ішіп жүр. 18 ауылға тіршілік көзі сырттан тасылады. Облыс аумағында барлығы 668 елді мекен бар болса, соның 43% орталықтандырылған су тарату желісіне қосылған. Местные исполнительные органы не имеют. Жергілікті атқарушы органдар бұл іске атүсті қарайды. Шағын елді мекендерде білікті мамандар тапшы. Осының бәрі жағдайды тығырыққа тіреп тұр. Су тартумен айналысатын ұйымдармен ресми түрде келісім шарт жасалмаған. Келешекте мемлекет қаржысына салынған және кеңес кезінен қалған желілер Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының қарамағына өтеді. Бұл жөнінде арада келіссөздер жүргізілді. Өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында елді мекендерді орталықтандырылған су тораптарына қосу ісі жалғасын табады. Программа развития регионов. Үстіміздегі жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында сумен қамту нысандарына 2 миллиард теңге бөлінді. Осы жылдың соңына дейін Шаховское, Раисовка, Сарбұлақ, Сырымбет, Ковыльное, Возвышенка барлығы 9 ауылдағы жұмыстар аяқталады. Келесі жылы Ғабит Мүсірепов ауданындағы 2 ауылға су құбыры тартылмақ. Осылайша өңір ауылдарын таза ауыз сумен қамту көрсеткішін 57%-ға жеткізу көзделуде. Облыстық мәслихаттың депутаттары жұмыс сапарымен өңірдің бірнеше ауданын аралап, тұрғындармен тілдескен. Ақжарский район 87% централизованный. Ақжар ауданы 87%-ға орталықтандырылған су тарту жүйесіне қосылған. Ал Есіл өзеніне жақын орналасқан Шалақын ауданында бұл көрсеткіш бар жоғы 31%-ді құрайды. Тұрғындардың шағымы көп, әсіресе қыс мезгілінде ауылды жерлерде. Тұрғындарға қиын, суды тасып ішеді. Өткен 5 жыл көлемінде елді мекендерді сумен қамту жұмыстарына ел қазынасынан 23,6 миллиард теңге жұмсалыпты. Алайда атқарылған істе шикілік көп. Осы күні сумен қамту нысандарына қажетті деңгейде күтім жасайтын мердігер компаниялар жоқ. Облысымыздың үш ауданында таза ауыз сумен қамту көрсеткіші 30%-дан аспайды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.